2025 жылға дейін қант өндірісі 80% артпақ. Межеге жету үшін қант қызылшасының алқабын кеңейтіп тағы бірнеше зауыт салу қажет. Алайда Алматы облысының шаруалары биыл тәтті түбір себетін жер көлемін қысқартқан. Есесіне қамыстан қант өндіруді қолға алмақ. Биыл жетісулық шаруалар қант қызылшасын жылдағыдан аз сеппек. Себебі өзін өзін ақтамайды дейді диқандар. Қазір Көксу қант зауыты ұсынып отырған бағаға олардың көңілі толмайды. 27 теңгенің 14 теңгесін мемлекет субсидия алайды. 17 теңге үкімет жаңағы субсидиямен белгілесе, 17 теңге зауыт төлесе 34 теңге. Оны мына зауыт қылшаға толмаса маған елдің бәрі еді. Зауыт басшылары да бағаны өсіруге мүмкіндік жоқ екенін айтады. Қажетті құрал-сайман шетелден әкелінеді. Бағасы да шарықтап тұр. Басқа химиялық заттар бар, бәрін біз де шетелден аламыз. Шетелден, Ресейден, Украинадан, басқа Швеция, Австрия, Франция, сол жақтардан аламыз. Олардың бағасы 80-90%-ға бүгінгі күнге көтеріліп тұр. Өткен жылы Алматы облысының шаруалары 9000 гектарға қант қызылшасын септі. Ал биыл небәрі 6200 гектар ғана. Алқаптарды азайтудың тағы бір негізгі себебі қуаңшылық. Шаруалар биылда су тапшылығы бола ма деп қауіптенеді. Сондықтан өңірдегі екі зауытқа да қантты қамыстан өндірген тиімді болып тұр. Ал жалпы елімізде шекер тапшылығы жоқ. Иә, ахуал қиын. Бұл әлем бойынша қиын. Бәріңіз көріп отырсыздар. Ол негізі Қазақстанды қантпен қамтамасыз ететіндей жұмыс атқарылуы керек. Қант болады. Сол себептен енді ол қантты барып 800-900-дан сатып алу қажеті жоқ. Ажиотаж түсіп, ажиотаж түскеннен кейін қант бар. Министр алдағы жылдар тағы бір қант зауыты салыну мүмкін екенін тілге тиек етті. Тек сонда ғана меже орындалмақ. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.